Баршаңызға сәлем. Қалдарыңыз қалай? Бүгінгі видеоблогта мен сіздерге қарын бүрменің жасалу жолымен бөлісетін боламын, достар. Ал сіздер менің YouTube каналыма тіркеліп алыңыздар. Алда көптеген жақсы видео рецепттермен бөлісетін боламын. Келесі видеода мен сіздерге компот жасаудың рецептісімен бөлісетін боламын. Ал ендеше қарын бүрмемізді жасауды бастаймыз. Ең алдымен қарын бүрме жасау үшін ең алдымен осылай қарнымызды жуып тазалап аламыз. Одан кейін барып, ішіне салатын салмаларымыздың барлығын дәл видеодағыдай етіп турайтын боламыз. Ең алдымен қарынды дайындап аламыз. Бұл тамақ өте дәмді шығады, ішіндегілерін барлығы піседі, тек 2-3 сағат асықпай баяу отта қайнату керек. Өте дәмді шыққан барлығымыз отбасымызбен жеп алдық. Бізге керекті ингредиенттің барлығын мен астында описанияда толық қалдыратын боламын. Қаласаңыздар өздеріңіздің жаңағы дәмдеуіштеріңізді ішіне салсаңыздар болады, басқа да жаңағы лавровый лист, сол сияқты заттар салсаңыздар болады, чеснок деген сияқты. Мен осындай сәбіз, болгар бұрышын, пияз және де картопты ғана салдым. Және де ет солардың барлығын турап салып шықтым. Барлығын дәл видеодағыдай етіп, үлкен-үлкен етіп турап алатын боламыз. Одан кейін тұзын, бұрышын, қауларыңызша мен осындай тұз және де паприка салдым. Барлығын жақсылап араластырдым. Етке тұз сеппеуім себебі, ет өзі тұздалған болатын, сол себептен оған тұз қосып оны араластырмадым. Мінекей көкөністерімнің барлығын турап араластырып алдым. Болгар бұрышын міндетті түрде қосыңыздар, өте жақсы дәм беріп тұрады. Одан кейін осылай еттерімнің барлығын үлкен-үлкен етіп жақсылап турап алдым. Қарын бүрменің ішіне салатын заттарымның барлығын турап, барлығын дайындап алдым. Келесі кезекте осылай қарынымыздың ішіне барлығын дәл видеодағыда етіп, салып шығып, аузын тігіп қоятын боламыз. Етіміздің өзінің тұзы бар, сол себептен оларды осылай картоппен бірге араластырмайым, бөлек салып жатырмын. Достар, осы видеоның соңына дейін көрген болсаңыздар, достарыңызға таратыңыздар, және де менің YouTube арнама өтіп, тіркеліп алыңыздар. Қарынның ішіне барлығын салып болдым. Енді оған осындай бір кружка суымызды құятын боламыз. Одан кейін барып, қарынның аузын ине жіппен тігіп қоямыз. Қарынның осылай аузын тігіп болғаннан кейін қазанымызға жартылай етіп суымызды құйып аламыз. Қазанымызды қатты толтырмаймыз, тек жартылай ғана құямыз. Одан кейін барып, қарынды осы қазанға салып, отымызды жағып, газда суымыз қайнағанша күтеміз. Мінекей біздің қарын бүрме қазанға салынды, оты жанды, енді осының қақпағын жауып, көпіршігін шыққанша күтетін боламыз. Одан кейін алып тастап, осы бір жағын бір жарым сағат қайнататын боламыз. Одан кейін екінші жағын аударып, оны да бір жарым сағат қайнататын боламыз. Мінекей көріп тұрғандарыңыздай, біздің қарын бүрме дайын болып қалды. Өте дәмді шыққан барлығымыз отбасымызбен жеп алдық. Дәл осындай рецепттерді көргілеріңіз келсе, менің YouTube арнама өтіп тіркеліп алыңыздар. Келесі видеода мен сіздерге басқа да қызықты рецепттерді көрсететін боламын. Компотты және де әсіп жасаудың рецептісімен бөлісетін боламын. Достар, келесі видеода кездескенше сау болыңыз.